ассамблея деген керек пе жұмысты ары қарай жүргізбегеннен кейін оның қаншалықты қажеті бар нұрсұлтан назарбаев кім ей дүниеде айыпсыз адам бар ма бір айыбы жоқ алла ғана Тілдеп өндіршегі үзіліп жүрген кейбір қазақ зиялыларының балалары мен немерелері орыс тілді мектептерде оқиды өздері керемет сондай жазғанмен ұрпағы баласы соның кітабын оқи алмайды ғой сіз осы қазақ тілі қазақ деп жүріп қызметте де таяқ жедіңіз бе талай ең қиын тіл қытай хинди тілдерін бір ақ жылда меңгеріп алады түйеге жантақ керек болатын болса мойнын созып жейді біздің жаққа шығыңдар әйтпесе украинаны көрдіңдер ғой естеріңде болса? сталин жылатқан халықты жұбатқан осы қазақ тигран кисаян бұныкі ақмақтық. ассалаумағалейкум ардақты ағайын құрметті көрермен нартай арабаұлы каналында сұхбат бүгінгі біздің спикеріміз қазақтың жанашыры қазақтың асыл қызы асылу осман қош келдіңіз асыл жан, мен жаным халқыммен жүздесеніп отырған саған да көптен көп рахмет көптен бері көрген жоқ едім жоқпын жұртымды ә, иә халық сізді өте қатты қалды көрмей жүрді сондықтан бүгін басқалада сіздің келгеніңізді көріп осы студияға шақыру біздің міндетіміз парызымыз деп санадық алғашқы сауал былай болсыншы асыл ханым ә, бас жүрсіз алматыда да жүрсіз көшеде жүресіз қарапайым қазақты қарапайым қазақстандықтарды көресіз елдің көңіл күйі қалай енді әркімде әртүрлі жаным біреуі тойып секрет, біреуі тоңып секіреді дегендей ақ біреуі сондай өз өзінше болып толып сөйтіп жүрсе екінші біреудің шын еліміздегі жақсылыққа қуанады келеңсіздіктерге өкініп жүрген жандар бар ол саналы жандар саналы жандар қазақ не дейді қора толған қой бер дейді бесік толған бала бер ол балаға сана бер сана бермесең ала бер ал біздің тірлігіміз ісіміз де бәрі де саналы түрде болса онда біздің ешқандай өкінішіміз болмаған болар еді сол сол көшеде жүргендердің осындай ал негізі қазақ деген халыққа дархандығы даласынан дарыған тектілікке бабасынан жарыған сол тектілігімізден сол мына дархан далаға ие болу жағына келгенде кішкеней өзіміз кемшін тартып жатқан жайымыз да көңіл күйіміз ондайлар бар жаңа қазақстан құрамыз деп жатыр ғой қаңтардан кейін бұл мемлекет қандай жаңа қазақстан құрамыз деп жатыр ғой естідіңіз енді оның саяси реформаларын шешімдерін естідік сіздіңше жаңа қазақстандық деген қандай болу керек неге ол жаңа қазақстандық Меған, маған салсаңыздар мен қазақстандық емес қазақ елі деген болар едім сол қазақ елімізді шынайы қазақи рухтағы қазақи ә, көңіл ниеттегі адам қазақ малымды алсаң ал ниетімді алма деген алдымен бізде ниет болу керек жандарым ниет сол ниеттегі қазақ елі деп бір өзіміз ә, жаңаша бастағанда мына өзің са санаңа о, санаңа байланысты о, заманыңа байланысты еліңе байланысты төңірегіңді көр мына құдай мына төңіректің несінен ішкі даудан сыртқы жаудан қазақты қорғасын міне осы тұрғыдан келгенде жаңаша дегеніміз қазақи рухта болса о қазақи ниетте болса қазақи ә, баяғыдай дархандықта болса міне мен сонда жаңа қазақ елі деп айтуға болады міне ал енді адамның бойында ненің ұлтыңа тән не Орық болмаса не тәрбие болмаса не қазақтың бойындағы адами асыл қасет болмаса мен қайдан оны не ғыламын ол үшін біз бүгінгі таңда ең қажетті нәрсе ұлттық тәрбиеге көңіл бөлу керек бұрын мен бір мақала жазғам білім әлемдік болу керек бірақ тәрбие ұлттық болу керек қазіргі біздің мына келеңсіздіктердің көп болып жатқаны менің өзімнің түсінігімде жеке ойым жандарым өйткені мен бала кезімде қазақтың ортасында өскенмін қазақтың барлығын көргенмін қазақ сынықтан басқаның бәрі жоғат дейді сол маған қазақтың бойындағы адами асыл қасиет мақтанғаным емес мақтаныш етіп айтамын өйткені ол таза пәк қазақ еді ол кездегі қазақ сталин жылатқан халықты жұбатқан осы қазақ сол жұбатқан бойынша егер сол рухта болып келетін болсақ онда біз нағыз қазақ нағыз қазақ елі бірақ бізді мені құртқан көкшелақ деп бізді анау да мынау да табансыздық жігерсіздік оның ұлтының бойындағы адами асыл қасиетті ары қарай жылжытпағаны барлығы сол содан болып тұр ал енді онымен ұлттық рух болсын әдет болсын ғұрып болсын салт болсын сіздің бойыңызға дарытатын не дарытатын ең ненгізгі анаңыздың ақ сүтіменен бірге сіздің бойыңызға дару керек Үху. ол ана шын ана ақ сүтін берген сияқты өзі де сондай пәк таза болу керек те алтық ұрық болу керек сөнен кейін осының барлығын жеткізетін тіл ғана Қы, бесіктің менен, ананың менен, әженің тәрбиесі менен, атасының менен осы баланы ба, абайды абай етіп шарықтатып осылай еткен кім зере әжесі ал қазір біздің қыздарымыз құдай өзі артық айтсам кешірім сұрайын, мына отырып алып сөйлейді демесін қыздарымыз фигурам бұзылып деп ана баланы бейтті ғой. сонда ол баланың бойында қандай ұлттық болады қыздарымыздың өздері сол ана болып тұрып өзінің ана тілім білмесе тұрған елінің тілім білмесе ол баласына қандай тәрбие береді сіздер қараңыздаршы қазақстанда қаншама ұлттың өкілі бар Ешқайсы өзінің әдетінде құрпында, салтында мен анасыз өстім мен анасыз өстім алтаумыз бірақ әкеміз бізге бүйтетін сендер далаға шыққанда қазақша сөйлесіңдер үйге келгенде әзірбайжанша сөйлеңдер Үйткені келім кетім болады мені кінәлайды анасыз өсіп тұр балаларына жөнді тәрбие бермеген деп сондықтан біз өзіміз өзара шүйіркелесіп қазақша сөйлескенменен ана әкеміздің көзінше нені әзірбайжанша сөйлейтін онда бұндай жағдай да жоқ қой жаным киерге киімің жоқ ішерге асың жоқ ешнее әйтеуір көкте құдай жерде қазақтың арқасында жартысын жарып бүтінін бөліп жеп өстіп неге қатарға қосылған осы күнге шейін айтамын көкте құдайға жерде қазаққа шексіз алғысым шексіз анау бір мың тоғыз жүз сексен тоғызыншы жылы мақала жазғанм қазақ халқына мәңгі қарызда өл өлгенше қарыздармын мына нәрсе тілдеп қалдық қой ақыры екі мың он сіздің мақалаңыз шықты сол жерде мынандай жолдар бар қазақтың нанын жеген адам тілінде де үйренсін деген жолдар бар иә соны бірақ қазіргі кей ұлт өкілдері қабылдай қоймайтын секілді көрінеді қазақша сөйле десеңіз заң бойынша бізде екі тіл бар деп шулайды вот қайсылар мені, мені құртқан көкшолақты бізді құртқан шындығына келгенде заң өзіміздің табансыздығымыз өйткені тілге не керек Еш нәрсе керек жоқ қазақтың тіліне қазақтың тілі бай тіл өзге тілмен салыстырғанда қазақтың тілі мен қайсымен салыстыра алмаймын жаным арабтың тілі басты тіл парсы тілі тәтті тіл түрктің тілі өнерлі тіл сол түрктің тілдің өнерлі тілдің ішіндегі ең шырайлысы да ең құндысы да ең таза сақталғанда қазақтың тілі сондықтан оны мәшір жүсіп қаз түрктің тілі осындай ә, тіл болса қазақтың тілі түрік тілінің ішіндегі гауһары деген шын мәнінде қазақтың тілі сондай байлығы да шайлығы ешбір тілмен де мен салыстыра алмаймын неге сөйлегісі келмей жүр қазір енді өзге ұлт демей өзіміздің кей қазақты оны мен ті, не айтайын қазақтың ті, қазақтың сөйлемейтіні қазақтың тілінің қажеттілігін арттырмаймыз қазақтың тіліне сұраныс жоқ қазақтың тіліне қойылып жатқан талап жоқ түнігін ішкінде ешкімде ниет жоқ А қазақ ниеті болмағандан оны зорлап қосқан тазы түлкі алмайды іш вақытта. ал бізді ешқандай сұрамайды сізді сіз қазақ тілін сұрамайды ғой осы елдің мемлекет Сөніген тіл деген нәрсе әргімнің өзінің ана тілі бар ол өз үшін керек өзінің әдетін ғұрпын салтын сақтау үшін сақтау үшін керек ал енді басқа мысалы мемлекеттің тілі ұйыстырушы фактор деген қазақстан халық ассамблеясының 2006 жылы нұрсұлтан әбішұлы назарбаев тұңғыш президентіміз айтқан қазақ тілі мемлекеттік тіл ол үйістіруші фактор деген енді 2006 жылдан бері қарай қанша заман өтті сол қазақтың тілін үйістіруші фактор деп айтқан адам бар ма жаным соны айту, айтамыз бірақ орындаушы бар ма енді содан бер қарай қаншама күн өтті қаншама жыл өтті бірақ сол қалпында тұр сізден ешкім сұрамағаннан кейін маған тіпті өзге ұлттың өкілдері айтады Жоқ, с утра до вечера говорите казах казахский язык они сами не хотят дейді міне менің өзім үшін өзіміздің қазақтың өзі де өзінің көңіл бөлмейтіні қазаққа екі міндет жүктеледі қазақ өзінің ана тілі ретінде мына тілді білу керек өден кейін мемлекеттің тілі қазақтың тілі өйткені топырақтың иесі де тиесі де қазақ қазақстан республикасы болғаннан кейін қазақтың тілі мемлекеттік тіл қазақтың тілі басқа жерде мемлекеттік тіл бола алмайды жандарым қазақтың тілін басқа жерде қолданбайды бірақ қазақтың тілін қадірлеп қастерлейтіндері бар совет үкіметінің кезінде америкадан келіп біздің қарағым ботам қозым деген сөздерді к сөздерді жазам кандидаттық жазам деп сол кезде келіп жазы цртау тест деген әйел сондай болған онда да марқұм смет кеңесбаевтың үйінде ба, не қылады тұрады ғой енді мынаны сөйтсе сол сонда соған ей мынау шпиондық жасап жүр деп сөз қылатын біздікін ана тілдің қадірін білетін адамға ананы шпиондық жасап жүр деп енді ол кезде америка мен советтік сонда американың ғалымы біздің тілді зерт деп ғылыми жұмыс жаза ма иә бі? иә біздің тілдің тағы ешкімде жоқ қой қарағым ботам айналайын бір айналайын деген сөзде қазақтың барлық дүниесі соның ішінде жатыр жандарым mm -hmm. сондықтан ана ана тілі жеке ой ана тіл деген жалпы ұғым сіздің де ана тіліңіз бар mm -hmm. менің де орыстың да орманның да ал мемлекеттік тіл деген ол біреу ақ mm -hmm. біреу ақ ол қазақтың тілі мемлекеттік тіл баршамызға ортақ баяғыда мақала жазғам тіл ортақ болмай қоғам топтаспайды mm -hmm. сіз от, тіл ортақ болу үшін барлық өмірдің барлық саласында тілді қолдана білуіңіз керек жақсы жаңа анау өзге ұлттың неге сөйлемей жатқанын өз ұлтымыздың неге сөйлемей жатқанын түсіндік қой мынадай тілдік патруль дегендерді көрдіңіз ғой сіз атырауда болды ж мынау дүкендерге кіріп келеді өзге ұлт өкілдері бар өзіміздің қазаққа қазақша сөйлеу деп міндеттеп жаңағы бейнежазбаға түсіріп жатады бұл дұрыс па жоқ па жоқ міндеттемеу керек жаным тағы да айтамын адам өзінің ниеті ниетіменн ықыласыменен болу керек Қым. ал міндеттегенде одан дан одан ешнәрсе шықпайды Міндет демек тұрмақ тек мемлекеттік тұрғыда талап болу керек сұраныс болу керек қазақ тілінің қажеттілігін арттыруымыз керек сіз балаңызды шетелге оқуға жібересіз сіздің балаңыз ең қиын тіл қытай хинді тілдерін Бірақ жылдан жылда меңгеріп алады әй не үшін й басқа өмір жоқ ол яқта ол тілсіз иә ертең сен ол тілді меңгермесең сен оқи алмайсың сен ертең оны бітіре алмайсың нан тауып жей алмайсың 89 тоғызыншы жылы ненің шымкенттің әкіміне айтқан бір қазақша білмейді соляқа жіберген орыс тілді қазақ бірақ көрті сондай деп түйеге жантақ керек болатын болса мойнын созып жейді ал енді егер шын осы елді өмір сүріп сен осы елдің толыққанды азаматы болғың келсе нан сұрап жегің келетін болса онда сен осы тұрған еліңнің мемлекеттік тілді білу керек Үх. ол қазақтың тілі болғандықтан емес қазақтың тілі мына мемлекеттік тіл болғандықтан мемлекеттік тіл сізге де маған да бәріне ортақ ешқандай түрімізге де түсімізге де көзімізге де, қарамау керек ол ортақ болу керек сонда ғана біз бір бірімізді ұғамыз тілді білмеген адамна мен ішінерсе сұрамаймын тілді білген адам ғана ұлттың жан дүниесін ұғады болмысына бойлайды сол ұлтты сыйлайды менің қазағым орысқа жақындығы сол орыстың тілін білет өзінің тілін білмейді тілді білмегеннің бойында ішінерсе жоқ сөйтемін мен айтамын тас мұқалып құм темір тозады адам өмірден озады тарихты да әдебиетті де да, мәдениетті де да, салтты да дәстүрді де да, ары қарай жеткізетін көмейдегі сөзбенен таңдайдағы тіл ғана ана деген сөзге тілі келмеген ана болып жартпайды қыз балаң сүйем деген сөзге тілі келмеген сүйіктің болып жарытпайды ұл бала келді. мына нәрсе қазір конституция конституцияға заңға өзгерістер енгіземіз деп жатырмыз ғой и кеше ә, қазыбек иса мәжілісте айтып жатыр мына жетінші бап қой баяғы жетінші бап мына орыс тілі мен қазақ тілі жаңа қатар қолданылады деген нәрсені құрту керек деп мына бейнежазбаны көрсек болады сондықтан конституциядағы жетінші бапты өзгертіп қазақ тілінің мемлекеттік тіл ретінде жеке дара статусын айқындау керек тәуелсіздік алған отыз жылда өз тілін білмейтін ұрпақ өсіп шықса сонда біз қай елде қандай тәуелсіздікте өмір сүргенбіз мемлекеттік тіл есіктен кіре алмай жылап тұрса біз неге жетісіп қалай төрде отырамыз осы нәрсеге сіздің ә, енді алып тастаған әрине өте дұрыс неге осыны әлі күнге дейін айтып келе жатыр неге шешім шықпайды алып тастай енді сол ғой біздегі айтуымыз бар айтқан сөзімізбенен ә, билік қаламай ма іс, іс, ісіміз сай келмейді жандарым маған сенсеңіздер біз осы елде тұрып екі түрлі сөйлесеміз мен сияқты қара табан қазақтар қазақша сөйлейміз ал басшы отырғандар орыс тілінде сөйлейді міне басшы менен ненің мына халықтың арасындағы байланыс жоқ Қалық өзінің тілінде сөйлейді, ал басшылар басқа тілде сөйлейді. Тіл дамуы үстінде деп қойады және? Иә, yeah, ал айтуыда ой тілді дамыйды, қанша бағдарлама жасалдық, 20-шы жылдары, 25-шы жылдары, 20 шы жылдары, 80 пайыз бәріміз білез мектепке барған кезде ұжы қазақ тілін біліп шығат деген жоқ, ондай жоқ. Не оқтуыда? Жөнді көңіл мен мектеп барлық мектептерде алматыда көпшілігінде болып жүрмін сіз қазақ мектебінде үзіліске -үзі шыққан кезде бәрі орысша сөй, сөйлеп тұр ненің содан кейін аралас мектеп деген баяғыда кеңес үкіметінің кезінде айтқанбыз ауылдық жерде болады да, аралас мектепте өйткені ана орыс баласы орыс баласы қазақша қазақ баласы орысша үйренеді мақыл. ал енді қалада тұрып аралас мектеп деген не ол орыс болып бара жатқан балаға мін қазақстанда аралас мектеп жою керек па жою керек жою керек ондайды мен нені, тіпті ненің барлық елде сондай ғой тілге жоқ қалай болғанда да айтуымыз бар бірақ тілге көңілі, көңіл көңіл бөлуіміз жоқ жаным мына нәрсе жаңа билікті айтып қалдыңыз ғой енді орысша сөйлейді деп бұлар тілін қазақтың тілін сатып кетті қазақты десек бола ма жоқ мен оны сатып кетті деп айтамын кімге сатты ол өзінің өзінің ар намысын сатып тұр ол тілді тілді ешкімге де са, са, сатқан жоқ просто тілдің өзінің тіліне немқұрайды қарап көңіл бөлмей сөйтіп тұр осы елдің нанын жейді осы елдің суын ішеді осы елдің ауасын бәрі ненің қазақстанның ақшасы менен қалталарын қалыңдатып шет шетке кетіп жатқаны да қалып жатқаны да мәз ақшаға нарық қарқылат қылады деді шынында сол бастықтарды жемқорлық бәрін қарқ қылып отыр ал енді қазақтың ұлттық ә ұлттық әдет ғұрып салтына қарамайды қазақ қайсар болған қазақ еш вақытта оққа тоқтамаған бірақ сөзге тоқтаған сол қазақ қайда қазақ өлтірсе де сол сөзі арқылы соны кешірген абылай, абылай не үшін бұхарды өзінен сонша жасы үлкенді қасына алып жүрді бұхар үйткені сөзіменен соған бағдар бе, бағдар шам берген мен 1999 жылы елбасы қазақстан халық ассамблеясы сессиясында айтқан бізге ешнәрсе керек жоқ бізге тек қазақтың тілін өзімізге бағдаршам етіп ұстауымыз керек қазақ не дейді өлімнен басқаның бәрі ерте болсын дейді сондықтан да ұлтыңа еліңе тән ей ә, басқа жерде қазақ барым. қазақтың мына тұлпар шапса тұяғы мұқалатын сұңқар ұшса қанат алатын байтақ даласында қазақтың тек несіменен ниетіменен ықыласымен білем қанда төгілді жан да кетті дегенменен алла қазақты ниетіне пейіліне мына дархан даланы берген енді сол дархан далаға ахмет байтұрсынов не деген байтақ жерде, байтылде қазақты деген сол қазағым соған ие болса екен деп үнемі армандаймын бірақ енді ол бүткіл қазаққа топырақ шашпаймын жаным қазақтың арасында қандай жаны от болып күйіп жатқан ұлтым жаным ұлтым қалқым деген деген кезде ішке асын жерге қояды ол халқым емес қазақстандағы тұрғанның барлығын бір үйісіп бірге болсақ екен деп армандайтын қазақтың сондай көп енді бірақ, а бірақ бірақ Менен дәл бәрі онда емес әсіресе менің ә, ә, өкмет басында отырғандардың көбісі олардың да бәрін олардың ішінде жанкүйерлер бірақ бізде жаманы жалтақ біз өзгенің көңіліне қараймыз өзіміздің көңілімізге қарамаймыз ал бұрын маған бір кездесуде айтқан не дейді кісі бетін аяған е, қазақ айтады өз беті шиқандай болады mm -hmm. біз неге ананың өзгенің көңіліне қараймыз өзгенің бетін тырнамаймыз ал менің өзімізге келгенде ондайымыз жоқ мен барлығын алып келіп соны өзінің ана тілі тұрған елінің мемлекеттің тіліне мән бермей құрайды қарап осы күнге шейін отыз жылдың ішінде өзінің тілді тұғырына құ, құ, қондырмағанына мен соған ғана өте қатты ренжимін шын жүрегім сыздайды жаным ауырады соған заң бойынша қазақ тілі міндетті деп тек қазақ тілін ғана қалдыру керек болды ғой болды міне заңында ол қазір қазір айтып жатырмын иса қазыбек мен қанша соның қазақ деген ға. мына газетіне мақала жазғамын қанша айтылды бірінші күннен айтып жатырмын сонау сексен тоғызыншы жылдан бері қарайай айтылып, айтылып жатыр бірақ оған ешкім қарсыз келіп нәрсе демейді бірақ ә оны орындамайды Сөзіміз бенен ісіміз сай келмей тұрған ана тағы бір ә, айт... сөз мен бірақ бұрынғыға қарағанда қазір ілгеілеуіміз бар иә yeah. деген болса да мойындауымыз бар бірақ тол, ә, толық ненің мойынсұнғанымыз бар бірақ толық мойындамай отырмыз мына сұрақ ә, алаңдатып тұр мені жаңағы тіл жанашырлары туралы айтып қалдық қой mm -hmm. сіздің сұхбатыңызда мынадай жолдар бар тіл деп өндіршегі үзіліп жүрген кейбір қазақ зиялыларының балалары мен немерелері тілді мектептерде оқиды бұл не сонда дедіңіз иә ал бұл не мынадай масқара бар ма бар бар сондай масқара сіздің кейбір жазушылардың өздері құдай өзі кешірсін дүниеден озғандары болса әруақтары риза болсын бірақ өздері керемет сондай жазғанмен ұрпағы баласы соның кітабын оқи алмайды ғой қасірет қой бұл жаным қасірет қасірет қой енді мысалы қазақтың, қазақтың осындай бай шұрайлы тілін өз тілін мен, өзі менсінбей мен, мен жүрген қазағымыз ал ол неден ол тәрбиеден кім тәрбиеден ол тәрбиеге келгенде әсіресе аналарға жүк салу керек мен маған салсаңыз мен қазақтың қыздарын да ұлдарын да барлығын да қайсарлықтары да былай де бәр бар бірақ өзінің ұлтына келгенде ұлттың бойындағы адами асыл қасиетті бойларына сіңдіре алмай тұр ол сіңдіру сол тілден тілді білмегендіктен сондай нәрселер болып, болып жатыр жән тіл басқармалары тіл дегендер көп бізде олардың да жұмысы өтірік болып тұр ма мен көңілім толмайды жаным тілге ассамблеяға кетіп жатқан ақша көп бірақ құмға сіңген судай неге мемлекет мемлекеттік басшылардың айтады ана тілге осылай етей қаржыдан аянып жатқан жоқ ең ақыр мен достық үйінде болғанда өзге ұлттың өкілдерінің өз ана тілдерінде оқуына соған оларды қаржыландырды да мен жексенбі сенбі сайын сол өмірім достық үйінде өтетін аналарға қараймын аралаймын көрем шын оқытып жатыр ма сонан жетім қозы түрткіншек болады деп баяғыда марқым смет ағай айтып еді аспиранттар жетім қозы сияқты түрткіншек болу керек деп содан кейін мен кішене түрткіншектік жасап аналарға қазақтың тұрған еліңнің тілінде оқыңдар деп сол сөйтіп не содан кейін олардың бәрі ана заңды маған келтіреді мен айтам, заң жын бөлек шайтан заң бас заң мақыл, ол бар заңды да ал неге тіпті мен ненің басшылардың алдында айтқамын. заңда бар иә жетінші бап төртінші бапта қазақ тілі мемлекеттік тіл деп бірінші жазып қояды жетінші баптың бірінші тармағы дейді. екіншісінде екіншісінде орыс тілі алдында ұлтаралық тіл деді содан кейінгі заңды өзгерткенде ол ненің ресми тіл деді содан үшінші өзге тілдің дамыту керек дейді Е, екіншіні орындайсыңдар иә үшіншіні орындайсыңдар а неге біріншіні орындамайсындар? неге заңда да ана т, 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 нені, тіл заңында да ата заңымыз неге орындамайды өйткені кім оны сұрамайды сізден орыс тілін сұрайды ағылшын тілін сұрайды а, маған салса ана үштұғырлы тіл деді ғой үш тұғырлы тіл дегенде де тіл о, тұғыр тек қазақтың тіліне ғана тән ол қазақтың тілін ғана тұғырына қондыру керек орыс тілі өз елінде ағылшын тілі өз елінде қон, бірақ мен ол тілді білме дегенім емес басқа тілді білу керек дүниедегі ең таусылмайтын байлық ол тіл орыс тілінің қазақстан халық ассамблеясының сессиясында да айтылды орыс тілін сақтайық ағылшын тілін экономика тілі үйренейік ал мемлекеттің тіліне басымдық беру керек бірінші орында тұру керек оны ешбір тілмен де қайсымен салыстыруға болмайды ол мемлекет бәрімізге ортақ сондықтан біліміз керек деп еш уақытта бізге талап қоймайды еш уақытта сізден сұрамайды ғой сізді қызметкаларды қазақ тілін сұрамайды жаңа аралас мектеп деген кезде мұстафа шоқайдың айтқан еске түседі қай білім алса ә, бала түбі сол қызмет қылады дейді ғой бұл енді жазылмаған аксиома мына нәрсе ә, сізде бірқатар қызметтерді атқардыңыз ғой уағында тіл саласында аномастика саласында басшылық қызметтер атқардыңыз анау суворовтың айтқаны бар екен ғой мен он рет жарақаттандым бес рет соғыста бес рет сарайда бірақ сарайдағы жарақатымнан өлімші болдым дейді да сіз осы қазақ тілі қазақ деп жүріп де таяқ жедіңіз бе талай енді айн ол маған қызмет жегізгенге бір қазаққа бола мен бар қазаққа еш уақытта топырақ шашпаймын қазақ өйткені шала қазақтар шығар тиіскен мүмкін иә сондайлар болмаса мысалы басшылар басқа тілде сөйлейді менің мен қазақша сөйлеймін сонан ол оларға ұнамайды ең ақыры мына ассамблеяның жиындарында сондайда айтқанда қазақша сөйлеймін обал не керек назарбаев риза болып тіпті кейбір нәрсені түртіп алып сөйтіп отырады сонан бір нәрсе деп сұрақ қойсам тілшілер ғана осылай айтады деп сондайды не қылатын айтуға жақсы абылай былай енді менің де көрген қорлығым да зорлығым да көп бірақ ә, ана біреу айтқан екен бір сен үшін балалықты тастадым бір сен үшін махаббатты бастадым деп бір қазақ үшін бір қазақ тіл үшін оларды мен бәріне неғыламын әйтпесе маған да қазақ тілінде неге сен кешке шейін ә, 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 менің қазақ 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 тілі дейсің қай уақытта қай қоясың а мен айтқан мен өле өлгенше жүрегім соғып тұрса аяғым жүріп тұрса осы қазақ тілі орыс тіліне теңелгенде ғана қоямын деген. алла тек өмір берсе ол айхай айқай мақай. бірақ енді ана ған мынау үйттіп үйттіп ей кішкене мен өзімнің елім үшін жерім үшін елім үшін патриот болуым керек жерім үшін қазаққа жақсы болса маған да жақсы қазаққа жаман болса маған да жаман жақсы бүгін басқаладасыз қаладасыз ғой иә ассамблеяның жиыны болып жатыр и жатыр өзі ол жерде кеше кеше болды енді бұл ассамблеяның жиыны екі не болмаушы еді көптен бері бастары қос бастымыз қосылған жоқ көріскен жоқпыз мен әйтеуір кеше сөйлегенде де айтқамн аман есен осы жүздескгенімізге көкте құдайға жерде мына халқыма күн тәртібі болды а күн тәртібі не жерде күн тәртібінде кеше депутат сайладық Hmm. соны кузиевті депутат етіп са, сайладық ана бір депутат бұрын болған екен ол кеткен бе сол сондай hmm. бірақ ол ол кеткен то, тоқтарып па еді тоқаев п еді тоқтаров тоқ еді ау деймін hmm. сол мақалары, жазған махаллар бәрі жа, өңде жақсы еді кейіннен әйтеуір жоқ енді кеше кузиевті сайлады көңіл толды ма енді ә, алдарына қойған мақсат екі кісі болды екі ішінде өзімізше сол соны таңдады таңдадық қой енді енді оның да кузиевтің ар байланысты егер біздің мына сенімді ақтаса қазақ сенім сен бұзат дейді егер сол сенімді ақтаса жақсы ақтамаса енді ол өз өбалы өзіне бірақ ақтайма деген өзімнің нем бар енді сондағы отырған жиынымыздың барлығы менің көкейіме қомбай жылап зарлап іштей жылағаным қазақша, ә, қазақша сөйлеп жатқан адам жоқ жан қазағымда бар қазақ сол біреі не қылып айтып сөйтіп ассамблея деп отқан сиы сол дейсіз ғой иә ассамблея а менің түсінігімде ассамблея ә, деген ііі о баста құрылығы құрылғаны алдына қойылған мақсаты менің түсінігімде ана өзге ұлттың өкілдерінің бір басын біріктіріп сонан кейін қазақ ыы ә, топырақ иесіменен теңестіру сияқты сондай деп қойған шығар деп өзім ойлаймын сол мақсатта жұмыс істеу керек еді бірақ ол мақсатта бұл жұмыс істелмеді менің түсінігімде қазақстан халық ассамблеясы қазақстанда тұратын өзге ұлт өкілдерінің үйімі институты болғаннан кейін қазақстандағы ең кемші тартқан нәрсені сол ассамблея көтерсе қандай керемет болар еді президентке де жақсы болар еді басшыларға да жақсы болар еді көш қосшыларға да жақсы болар еді қазақтың да көңіліне жақсы болады өмір ғымбат, өмір ғымбат, бірақ бәрінен көңіл ғымбат. қазақтың да көңілін табу қазақтың керек қазақтың төңірегіне топтастыру керек еді өзге өзге ұлттың өкілі. Oса, Қазақ ассамблея деген керек пе таратып жіберейікші дейтін ұсыныстар көп енді оның ай, айтып отырмын ғой алғаш кезде алдына қойған мақсаты мақсат дұрыс шығар бірақ арғарай жұмысты алып баруы жөнді болмайды. енді ол жұмысты арғарай жөнді жөндеп жүргізбегеннен кейін оның қаншалықты қажеті бар деймін мен қажет жоқ қажеті жоқ қажеті жоқтығы жаңағы жүйегі асырмаған 30 жыл болды 30 жылдың ішінде еш болмаса сол бәрі болмаса да ассамблеядағы қатысып жүргендерге осы мемлекеттің қазақстанда кемшін тартқан дүние мемлекеттің тілі мемлекеттің тілі болғаннан кейін қазақтың тіліне көңіл бөліп қарауға болар еді Өтеліс. аузымды құру шөппен сүртпеймін жаным бар талпыныста бар ептеген арасында білгендер бірақ баяғыда тоғжанов ассамблеяны басқарып жүрген кезде айтқан ой ана кәрістердің бәрі біліп жатыр бір кәрісті сөйлетіп жатыр бір кинома бір нәрсесін сөйтсе кәрістердің бәріқаз мен айттым ана кореяның да барлығы қазақша сөйлеседі маған көк тиынға керегі жоқ маған қазақстандағы тұрған тұрған халықтың сөйлегені керек болып тұр болды одан басқа маған керек. жоқ ал енді тіл деген нәрсе қолданыста болу керек қолданыста болмаса нартай жанім, еш нәрсе шықпайды нәрсе сәкен сейфуллин кезінде айтқан тілді ауыздың үштінен шығару керек сен мына сөйексіз тіліңді шығар демейді сен сөйлегеніңді мына қоғам орта қалыптастыру керекте, сөйлі керек те сөйлеу керек сөйлеу керек сонда ғана мен өмірдің барлық саласында қолдансын дегенімді енді біреудің басын жармайсың біреудің көзін шығармайсың біреуді қазақ тілін білмесін деп жұмысқа алмай сөйтіп жатқан жоқ бәрінің көңіліне қарап жатыр Жақсы. өзге ұлттың өкілінде сондықтан тек тілді меңгерту керек ассамблея соның бәріне ұйытқы болу керек деймін дұрыс енді қараңыз ә... жабахарла нерудың мына бір сөзі бар жеңілген халықтың қасіреті басым өйткені тарихты жазуға жеңген ұлт тапсырыс береді отар елдің тарихын отарлаушы жазады дейді анау никонов федоровтарды көрдік ресейдегі асыл ханым қазақта жер болмаған ресей сыйлаған деп көкіп жүрген еді енді мінекей кешеден бері шу болып жатыр тигран кесаян деген журналист сымағы қазақтарға ей біздің жаққа шығыңдар әйтпесе украинаны көрдіңдер ғой естеріңде болсын деп бізге қоқан лоқы көрсетіп жатыр бұлардікі не сандырақ сандырақ емес бұныкі ақмақтық. не кісілігі не адамгершілігі не ол бүгінгі күнмен ғана өмір сүріп отыр не ертеңгіні ойлап тұрған жоқ тәуелсіз ел Мұнандай байтақ даласы бар қаншама ұлттың өкілін сталин жылатқа менен жұбатып осыншаның барлығының ә, ненің ә, қанатының астына алып ішкені алдында ішпегені артында болып отырған елге солай айту алланың алдында да қалықтың алдында да ол күнәлі ол арсыз намыс жоқ ары жоқ кісілігі жоқ адам деген қасиеттен ажырап тұрған ал сократ не дейді сократ айтады дүниедегі ең сұлу ол сөз дейді ең керемет қа, қымбатты нәрсе адамгершілік дейді ең жаман нәрсе сұрқиялық ол қызған қызғаншақтық дейді мыналардыкы сұрқиялық қой қызғаншақтық қой қазақстанның тыныштығын қазақстанның мына байтақ даласын қазақстанның байлығын қазақстанның ұғысып жатқан түсіністігін көре алмаушылық одан басқа не жаным одан басқа нәрсе қазақ біреуге тиіспейді тиіскенге бас имейді ол қазақтың атам заманнан келе жатқан қазақ кімге барып тиісіп жатыр қазір тіпті қазақстанның несі кімге барып тиіп жатыр бір ең жаманы алдыменен өзімізде бірлік болу керек үйісқан болуымыз керек сатқындық жасамауымыз керек өзіміздің еліміздің ішіндегі бірлігіміз қазақи рухта болу керек те мына ел менің елім мына жер менің жерім мына қала менің қалам мына ешқандай баяғыда грек пенен ненің арасында түріктің арасында шиеленіс болған кезінде танцул чиллер премьер министрлер сондай етін сонда бір тауы да жоқ қой біз сияқты мына асқар тауы да қара тауы да жоқ бір төбенің басынан шығып алып мен гректерге жер бір сүйем жер бермеймін шық, қиыршық тас бермеймін деді неге бізде сондай патриоттық сезім елге деген сүйіспеншілігімін жоқ сондықтан анандайдың сандырағына жандарым құлақ аспау керек не егер ә, құлақ аспағанда жоқ реті келген кезінде жа, жауапты беру керек ей сен кімсің сен соншалықты сөйтіп тұрғанда кім кімге ақыл айтып отыр құдайға шүкір өзінің елі бар жері бар осындай байтақ қаншама ұлттың өкілі сол солар осынша баяғыда ана ә, неден ә, өзбекстаннан кеткен түріктерге 10 жыл бойы еш болмаса паспорт бермеді ғой гражданство бермесін иә не, ресей ал енді ресей неісен сонша кеудесін қағыпты. соны қазір америкалар алып кетті америкада керемет өмір сүріп жатыр ал қазақстандағы да сондай ғой қазақтан да гөрі өзгелер жақсы өмір сүріп жатыр сыртқы істер министрлігінің өкілі кеше айтты әлгі жаңа тигран деген бар ғой бағана жазбасында бірге бір көріп алдық қой соны персона нон гранта деп қазақстанға кіруге мүлдем тыйым салуымыз мүмкін дейді дұрыс па мүмкін неге мүмкін мүмкін неге мүмкін ондайлардың тіпті аяғын басқызбау керек hmm. мына киелі қасиетті топыраққа табанын тигізбеу керек ондайлардың жақсы Осындай дәлгі тигран дегенге айтқымыз келеді бұлар әлгі тағы бір өздерінше бұрқылдап отырғаны бұның қазақстанда парад өтпейтін болды ғой соның өзінше парад өткізбейтін болдыңдар ма деп бұрқылдап отырғаны бар екен сол кезде ана тигранға айтайықшы айналайын біз анау жауында сөйтіп айтамыз ғой тектілігі ғой қазақтың бұл да қатты жаңағы адамдарыңды сыйлайтын болсаңдар мына бір жалғыз ғана мәліметті келтірейік екінші дүниежүзілік соғыстың ардагерлеріне қазақстан бір миллион теңге шамасында қаржы береді екен тоғызыншы мамырда ал ұху. ресей екінші дүниежүзілік соғыстағы өзінің ардагерлеріне біздің ақшамен алпыс ақ теңге береді екен міне сыйлаған түрлері ардагерлер енді менде мына сауал бар осындайда анау Ә, біздің депутаттар да ә, белсенді азаматтар да өзінің жауабын кеше жазып жатты мінекей қарасаңыздар болады көрермен сауал былай неге ассамблея үндемей қалады осындайда қазақтың мүддесін қорғайтын кезде менің айтатыным сол ғой ассамблеяның басында қойғаны сол ұйымдастырғаны дұрыс бірақ ассамблеяның басқарып жұмысын жүргізу адамның өзінде ондай жоқ ол солар егер ей іс ісдегендік емес іс істете білгендікі көбісі басшыға байланысты қазір сол ассамблеяның арасында енді бөліп құрған мақұл мәдениеттеді әдебиетд құрдық енді сол ассамблеяның ішіне жастар ұйымын құрып кеше бұрқыратып сондай не қылып жатыр ей сол жастарың кешегі тәуелсіздіктен бері қарай болған балалар ғой неге соның қа, өзге ұлттың жастарын қазақ жастарынан бөлеміз сендер маған соны айтыңдаршы мен тіпті шын ассамблеядан тоғыз адамды сайладық қой мен жармасы екі адам екі қазақ болсын деп қосқозған менмін Айтпесе, ассамблеядан не үшін сайлайды ға. не а, а, та, депутаттардың арасында қазақ, не өзге ұлттың өкілі жоқ па жаным сонан кейін ол тоғыз адам кімді қорғайды не үшін депутаттыққа сайлайды сол кезде де қарсы болған, сондай қарсылықтан мені шеттетеді неге сонда айтады мен енді шындықты айтып отырмын мен де қазақстан азаматымын олар да қазақстан азамат. не үшін ассамблеядан тоғыз адам сайлайды партия дедік мақұл ол партия әйтеуір қазіргі елдің саясатына соған байланысты жасаймыз енді келіп мына ассамблеяның арасынан жастар үймін құрып жатыр Ей, не үшін бөлеміз жан? қазақ бөлінгенді бөрі жейді айырылғанды айу жейді дейді сонда бөлініп жарылмауымыз керек бір қазақстан деп жүрегіміз соғымыз керек Бға егер ассамблея жақсы болатын болса соны ұйыстыру керек қазақтың төңірегіне топтасу керек әдебиетіңді де мәдениетіңді де көтеруге қазақстан барлық жағдайды жасап сені қаржыландырады да барлық жағдай не үшін құрады не үшін мен соған кеше мен соны айттым не үшін жастарды жастардан бөлеміз кейбір кездерде тіпті менің елім жалтақ мақтан шақпа бір нәрсе болса бәріне солай қарай құлап кете ме әйтеуір табанымыздың бірі жоқ па мен білмен қалдым енді артық айтсам міне халқымнан кешірім сұраймын жаным күйінгеннен кейде сөйтіп айтып кетемін керегі жоқ нәрсе мына нәрсе онда ә? бірінші наурыз алғыс айту күні дейміз right. мінекей бірінші мамыр қазақстан халқының бірлігі күні келіп қалды атауы жақсы әу бастағы идеясы жақсы дүниелер еді біз осы науқаншылыққа айналдырып жібердік қой деймін қазір енді науқаншылық басым жаным алғыс күні деп жарияланғанда айтқанмын мен қазақ алғысты жақсылық жасаса қамқорлық жасаса бір мейірімділік жасаса сені құлап қалсаң тұрғызса бата ғой енді батасын беріп алғысын айтады енді мен не үшін менің біреу әкемді боқтап жатса мен оған алғыс айтам? деймін ғой енді мысал келтіріп салыстырып айтамын сондықтан мен алғысты тек қазақ халқына ғана айтам. өйткені қазақ халқы аштықта пана болды ә, сая болды жартысын жарды бүтінін бөліп жеді і кейін көрген басымыздан сипады маңдайымыздан сүйді өзі соны мейірімділік қайырымдылық көрсетті мен сондықтан тек қазақ халқына ғана алғыс айтамын қазақ... бәрекелді мына елде кейде арасындағы да біздің елде қақтығыстар болады демек мынау халықтар достығы күні дегенде өтпей қалған дүние болды ма жоқ халықтар достығы енді совет үкіметінің кезінде де болған бірінші мамыр барлық ұлттардың мерекесі еңбекшілердің мерекесі болған шын мәнінде өзінің сондай онен оған дайындығы да бәрі де керемет болған ғой енді өзін ол мен неғылмаймын енді солай деп атағаннан кейін енді тек қана ана нелерді шығарып өздерінің ыы ә, ыдыс аяқтарын тамақтарын бір. енді әрбір әр ұлттың барлығымыз бір алла жаратқан менен, бірақ әрқайсымызда өзіндік бір ерекшеліктері бар енді yani, соларды көрсетіп сүйткені болмаса болмаса мен басқа ненің іш нәрсесінде көргім жоқ бірлік күні болса керемет бірлікке бастайтын дүние көрмедім дейсіз ғой егер шын дұрыс шын мәнінде келгенде бірлік болғаннан кейін сол біздің бірлігіміздің тірлігіміздің жақсы екендігін көрсете білген жалғандықты менің де жаным жек көреді мына ә, біз неге кеше ана сөйлеген сөздерде де айдос айтып жатыр оған мен қарсы ана гректерде айтады ей ә, неге қазақтың аталы сөздерін айтпаймыз а кімнің төле қандай керемет халқыңа әділ бол дейді дұшпаныңа қатал бол дейді досыңа адал бол дейді е неге соны барлық жерге жазып сөйтіп қоймаймыз мен мына ә, қасым жомарт тоқаевтың президент болып келгенде бірінші күннен айтқаны әділеттілік бас иемн жаным әділеттілік болу керек тазалық болу керек қазақтың тазалығынан әділеттілігінен алла мынандай жағдайды қы, осынша байтақ жерді бай беріп ненің кеңің даласындай дарханғып қылып бәрі сол содан сондықтан әділеттілік шындықтың шамы дарияның астында да жанады шындық жасауымыз керек бірлік мерекесі ма шын сол дәрежедегі мереке етіміз керек дегенді айтқан бәрекелді енді қазақстан халқы ассамблеясы деп қалдық сіз талай өткір өткір сөздер айттыңыз жаңа қазақша сөйледім нұрсұлтан назарбаев түртіп алып отырды дегенді айттыңыз нұрсұлтан назарбаев кім сіз үшін сіздің түсінігіңіз менің қазір менің... уағында Нұрсултан назарбаев кетемн десе көз жасын бұлағандар алдында жүгіріп жүріп ләппай тақсыр дегендер сынайтын болыпты тұңғыш президент жоқ жандарым үйтпеу керек қазақ айтқан егер өткенге топырақ hmm. шашсаң келешек саған тас лақтырады ә, нұрсұлтан әбішұлы назарбаевтың еңбегінің ерең екендігін ешкім жоққа шығара алмайды hmm. мен баяғыда да айтқанмын әлі мен сол қалпымдамын енді әркімнің өзінің жеке тұла бойында мен назарбаевтан жаттық жамандық не неғылмаймын күтпеймін мен кезінде айтқам ә, Нұрсултан әбішұлы назарбаевтың тұла бойы тұнып тұрған сұлылыққа толы жан дүниесі жылылыққа толы барлығын бірдей теңдікті көріп өзге ұлттың өкілдеріне мынандай теңдік барлығын беріп жасаған деп айтқам шын менің немде дәл сондай теңеу тауып айтқан ешкім жоқ егер мен ол мақтаныш соған лайықты бол сол кезде мен айтқаным бар да айыбы, e, айыбы, айыбы мүлдем жоқ па жоқ ей э, дүниеде айыпсыз адам бар ма Бі, кінәсіз бір айыбы жоқ алла ғана айыбы да бар кінәсі де бар ол енді о баста емес оның өзінің төңірегінде ортасында адамды адам етіп қалыптастыратын орта жаным От біздің мына тіліміздің де құрып тұрғаны ортамыз жоқ бәріміз бірдей қолданбаймыз менің бойымдағы мақтанышпен айтамын бойымдағы қасет менің өскен ортамнан ортамнан алған қайдан көктен алған жоқпын ғой кейбіреу айтады ана сөзің анауңды мына сөзің мына қайдан алғансың дейді ей ғой мен көктен алған жоқпын мен әзірбайжаннан алған жоқпын менің бар білетінім де салыстырмалы бірақ енді әзірбайжанд да да өзіндік ерекшеліктері барлығы бар сондықтан енді көзім болап жылаған да бар кеткен кезде болмаса келген кезде соны арқа тұтқандар да бар негізі адам ретінде адамға қарау керек ол адамның мені мысалы егер қазақ жерлеп жатса мына жаман бойында бір қасиет айтып жатса онда қалықтың көрегендігі біздің ең жаманымыз тек күніміз үшін ахмет байтұрсынов не деген ел бүгін үшін мен ертең үшін сол жылағандар көз бұлағандар бұл бүгін үшін ғана өмір сүріп жатқандар ертең емес енді оның жақсының жақсылығын айт нұры тассын жаманның жамандығын айт құты қашсын құты қашатын жерлер де бар дәл шарықтатып айтатын жерлеріміздер бірақ дегенменен еліне халқына еткен еңбегі еңбегі ерем, оны жоққа шығаруға болмайды оның қазіргі президентіміз айтып жатыр менің қазіргі қа, қасым жомарт тоқаевты Мейлік жаным мен ол кезінде бәрін бетке басып та айта берем. Мен де сол қазақи сондай бір қасиеттерім бар сонан кейін кейбіреулерге айтам. мен э, мен қазақи рухта қазақи болған мен, бірақ қаным ана, не таулық екендігін кавказ екендігін оны ұмытпаңдар ұмытпаңдар себебі кейде қызып кетіп бәрін бетіне басып айтатын сондай ауруым бар қасым жомарт тоқаевтың келген кезіндегі менің қуанышым мемлекеттік тіл О, ортақ тіл болсын деді ұлтаралық тіл болсын деді иә міне сол мені шарықтатты өден кейін ендігі тілге әрбір сөйлегенде жақсы көңіл бөлініп ой айтып жатыр енді соны төңірегіміз неге алып кетпейміз жаным біз неге ел болып неге бір адамның қолынан ешнәрсе келмейді жауапкершілік бәрімізде болу керек бүткіл халықы әрқайсымыз өзімізден де бастауымыз бастауымыз керек жақсы мына нәрсе соғысматаевтың мұңлы ойлар деген кітабы бар ғой соның қырығыншы ойында былай жазылады қазақ туралы сүйексіз балық кемшіліксіз халық болмайтынын сезсек те анау ресей мен қытайдың алдына түсіп өлтен деп, артына түсіп көтенінен еріп сүмеңдеуден жалығар да тыйылар да күніміз туар ма деп жазды сол күн туды ма жоқ па жоқ бізге әлі ол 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 күн не ғылған жоқ туған жоқ кішкене заманымызға да қарауымыз керек қазақ не нәрсеге де сақтықпен қараған қазақ айтады жақсылықты ұмытпа жа, шаттық үшін жамандықты ұмытпа сақтық үшін Шартықты да жа, жамандықты ұмытпауымыз керек не істейміз егер біз мынандай болсақ екі арыстанның екі алып елдің ортасында тұрғаннан кейін сонан қазақ ымырашыл оққа мен сөзге тоқтаған хала содан ол ойлайды адам бүгінгі күнменен айтқандай өмір емес ертеңгі күнменен сондықтан мен енді ондай күнді алла бізге сол еркіндікті беріп өзімізбен өзіміз болуға жазсын енді тәуелсіз болдық қой құдайға шүкір бірақ іс жүзінде тәуелсіз болайық деген деген тілекті айтамын да мен жақсы барлық мәселені қаузадық асыл иә енді мына сұрақ біздің дәстүрлі сұрағымыз алғашқысы былай мұхтар шахановтың айтпақшы мұхтар шаханов ағамыздың жағдайы қалай мен кейінгі кезде онша көрмей де білмей де сөйтіп кеттік сөйтіп кеттім мен де менің бақытым сол халықпенен жүздесіп көрісіп сөйлесу кейінгі кезде оны көрмей кеттім содан кейін біздер кішкентай не ұлт жөнінде айтатында қазаққа жақын болғанда баяғыда бір қытайдан келген бір әйел айтқан екен әй ненің қытайға барсам союз дейді союзға келсем қытай дейді қайда барып күн көреді екенмін деп сол нәрсе менің де ойыма келеді жаным егер маған сенсеңіздер мына ассамблея мені қазақ дейді қазақтың енді бәр барлығы қазақ емес қазақтың кейбіреуі әзірбайжан дейді әсіресе басшылар қазақ сөйлесем жындар бар сол сондай мен енді қайда барып күн көруім керек жаңаысің тіл жанашырларыңды кейде осындай иә yeah, ұшырап жатады дейсіз иә yeah, сол тіл жанашырларына осындай тіл жанашырларына қазаққа жақынға қазақи ұруқтағы жандарды біз онша қаламаймыз жақсы бәрі емес бәрі емес yeah. ә, сол мұхтар шаханов ағамыздың сөзі бар ақылды билік наразылықтардың себебімен күреседі ақылсыз билік наразылық білдірушілермен күреседі дейді да осыны біздің билік жақсылап түсініп алса екен деймін ақылды болып ендігі түйініміз мынау бүгінгі күннің батыры кім бүгінгі күннің батыры кім батыр дегенді әркім әртүрлі түсінеді жаным сіз барып біреудің ә, біреудің басынан қойып қалсаңыз өй мынау қандай батыр дейді бірақ ол батырлықтың шын мәнінде батыр ма батырлық па болмаса просто бір өткінчі иә өткінші жаңбыр сияқты ма деп сондай бауыржанды батырлықты бермесе де халқы батыр деді не үшін оны ісіменен жан дүниесіменен халқына ұлтына менен, пәктігі менен, оны батыр деді ал енді бізге бізді, біздің қазіргі батырлықтарымыз не ол батырлықтан ұрлық жасаса да кейбір, ой мынау батыр екен батыр ал ол несі жақсы сенің ата бабаңна қазіргі біреудің малын ұрлап жатыр біреудің баласын өлтіріп жатыр біреудің енді соған бәріне мен айланып келгенде ұлттық тәрбиенің жоқтығыды деп сон, сондайға балаймын батырлықты еліңе халқыңа жұртыңа жақсылық жасасаң міне сон батырлық деп мен соны айтқан болар едім қазақ сенен кейін қазақтың әрбір сөзі бізге ешнәрсе керегі жоқ жаным қазақтың сөзін қазақ айтады өрге шықсаң өңірді көресің елге шықсаң өмірді көр мына басшылар қазіргі президенттің қойып отырған мемлекет басшысының қойып отырған талабы дұр. елге араласу керек соларды көру керек мен екі әкімді ерекше бағалаймын бердібек байыпты. ел қалқының ішінде жүреді ғой бір біт -біт, нені аралап содан мен алматы облысын баталыпты ерекше бағалаймын халқыменен араласа жүреді қандай ана талдықорғанды Ә, біз бала кезімізде талдықорған талды париж дейтұғынбыз шын сол талды парижге айландырған. халыққа жақын болу халықтың мұңын тыңдау керек әйтпесе мына кабинетте отырып алып енді мына кейбіреулер аралап барады қазіргі депутаттар кішіне халықпен е халықтың мұңын тыңдау керек қой сен одан артық білмейсің ғой мына төрт қабырғада отыры түкте білмейсің сондықтан халыққа жақын болу керек халықпен санасу керек қара табан қазақпенен қазанына қайнау керек солардың қазанында қайнау керек міне соны мен батыр деген болар едім рахмет сізге көп көп уақыт тапқаныңызға ей жаным жоқ құрметті көрермен ардақтарым бұл үлкен рухани азыққа толы сұхбат болды келесі кездескенше сау болыңыздар